Alo. Jarayt, jarayt, айттым ғой. Көреміз сөйлесіп я. Енді адамдардың қауіпсіздігі үшін көп адам жинауға болмайды қазір. Көреміз сөйлесіп көремін, жарайт. Қайта-қайта звондай беремін, жақсы. Сәлеміз. Администратор келді. Мен. Келіңіз, келіңіз, отырыңыз. Отбасымызбен бірнеше қуанышты атап өттік. Соған сіздердің мейрамханада қанша адамға дейін қонақ шақыруға болады, соны білмеймін. Иә, негізінде 50 адамға ғана рұқсат етілген деп жатыр ғой. Бірақ қанша қонақ шақырам десеңіз де, өз еркіңізде. Бірақ оны табамыз. Кешіріңіз бір минут. Алло? Иә. Сәлеметсіз бе? Мен таныдым. Таныдым. Келістік. 50 адам деген жай сөз ғой ол. 300 адам шақырам десеңіз де өз еркіңізде. Тек соңында рахмет айтуды ұмытпасаңыз болғаны. Болды. Осы субботаға сіз жазып қойдым. Кешіріңіз, сай бетпеңіз, иә? Мен түсінбедім. Жарайды, ойланып көреміз. Жынды ма? Алло. Сәлеметсіздер ме? Я, мен сіздерге сыбайлас жемқорлық жайлы бір ақпарат бергім келіп отыр. Егер сіз сыбайлас жемқорлық оқиғасына қатысты қандай да бір ақпараттан хабардар болсаңыз, 1424 сенім телефонына тегін қоңырау шалыңыз. Жемқорлыққа жол бермеу әр азаматтың міндеті.